Флорентина Перес ва Жоан Лапорта. Көпелік ананагы Корел классикудан бір күн алдын клуб президентлері біргелікті кечке оқатыны ташкиллаштыршады. Уларның мұнасабатлары жүді хам достауына. Суперлиганы ташкил қылышке айнан уларның бошқаш болышқан бейжізге емес. Бұл президентлер көп вақыттан бері бір-бірні жүді хам құрмат қылышларын испаниялық футбол мұтақайсылары хам тәкітләп келішеді. Лекен майданда бұның мұмман тескерісі. Шоу-шуғыларсыз өткен әл классиколарының футбол мұқылыслары есіле алышымаса керек. Чүнкі бұндай үчірашу қалы болмаген. Копа делера еді ойрастагі классико хам бұнда мұстасына оймаз. Каримнің афсайттан ұрылген голы қысапке алынмады, шындан кейін классиколарге қос вақиялар башланып кетті. Венесиус Дейонгдан топны алыш пайтыда ішләткен фол хакам томондан дзюдода ішләтілетген харакетді бақаланды. Ва Виниге сарах карточка. Бразилиялік футболчу үшін бұ провокация. У хакамнің қарарыдан наразы. Маркос Алонсо оны тинчилантырмоқчы, лекин Венесиусның хакамда гапы бар. У бірінші фол ішләтті ку, хар дойым шундай. Сен хар дойым шуна қасан. Венесиус сал қолыгенда карточкасын қызылге айлантыр болышы мүмкін еді, лекин хакам озыны босық тұтмоқты. Хакам Бензимаге хам түшінтірмоқты. Анық көрдім, бұ фол еді. Милитау хам хакамге Венесиус фол ішләтмегенін түшінтірмоқчы. Қолыңны ол, ілтимос, түшір қолыңны. Эдер, ешіт, ешіт, хоп, хоп, Эдер. Эдер, у бойнадан үшіләп олды, Эдер, мен ешіт. Бойнадан үшіләп, оны паске тартып еқітті. Кенгі лавқада, яна Венесиус, енді Гави білан. Біріншісі, елкелер тоқнашуы, кейін Гавинің жауабы, ба Венесиус оны итарып еборды. Барселона футболчылары хакемнімі үшін Гавиге сарық көрсеткенні түшінішмады, ба Гавинің оқырғы 2 ойындан бері көрсететкен жесті. Сарық олгеннан кейін Гави осонлікче таслым болмақчы емаз, у Венесиусның яныге қайтты, ба оңге қарата хақаратли созларын айтты. Иходе п***. Аслын алгенда ойын дауымыда 2 жамау футболчылар томондан көп қопалликлер ішлетілді, хатто ки мураббилар хам бұнге реакция білдірішті. Гавинин Камавингаге ішлеткен фулы, мадридликлер бұл үшін хакемден сарах күтішкенді, хакем кечірді. Реал Мадрид мураббий Анчелотти бұндан наразы. Кейінгісі, икінші таймның башында Гави Милитауге қаршы. Айнан бұл фол карточкеге тортышыге 100% ішонген Мадрид мураббийлер штабы хакемге қарата еткен гапларны фақат захирадаге хакем ешітті. Анчелоттиның оғлы Давидның реакциясы кетбор берін, у козларыге шонмайапты. Бұ еса ярдамчы мураббий. Уялмейсанмы? Наразылар ройхатыда Бензима, Милитао, Себалиос. Кейінгі лауха. Хави ва Карвахал ортасыдагі тортышу. Хавинің гапларыны ешіткен Карвахал, нима дейсан? Оазыйын очыр, джим отыр. Хави, у фақат гапрышыны білады. Сен ахмақсан, томин кеткен сені. Менге ма? Унге йоқ мы сарық? Унге чы? Хакем Хавиге сарық карточка көрсатты ва гапларге нұқта қойды. Албатта, Хави ойындан кейін бұндай ішлер классиколарда болып тұрышын айтады. Лекін бұ қақыда кейін роқ. Ойынның оқырғы секундыларда хакем варге мұражат қылды ва бұнге Хавидің реакциясы. Агерді бұ пайтта пенальти белгіләнгенде кәтті ихтимал білан хысап бұру-бір болышын түшінген Хави захира хакеміге қарата шындай деді. Оқырғы келгенде қойдыйлар. Финал құштаги чалынгенден кейін Хави. Охры яман болды. Айтып өткенімде Карвахал білен болген лавха майданда қалды. Дослиг еса давам етеді. Мен кече хам айткендім, жауап үшірашуыда хам Мадрид фаворит болып қалады. Улар жүді хам күчілі жауама. Уларге қаршы ойнаш, ота мураккеп. Барселона неге хүчімге өтмастан, ота хымая ви футбол көрсеткеніге Хави шында жауап берді. Озымыз хоқлап, бұндай ойын көрсетмадик. Бұнге бізні рақип мачбур қылды. Хавинің айтшыше, Барселона бұндай ойнашны хоқламаген. Бұндай ойнашке уларны Мадрид мачбур қылген. Топны назарат қыла алмадик. Ундан классикода Барселона оз услубыдан неге воз кечкені хақыда сорашты. Хеч нарсадан воз кечкеніміз йоқ. Рақип шыны талап қылды. Хымаяланышны хам білиш керек. Сізніңче, Барселона бүгін ғалабаге қақлиймыды? Йоқ-йоқ, менің фікірімче бұнда емас. Яқшы ойын болды. Интенсив үшірашу отқаздик. Ойынны яқшы бошладик, ва яқшы түгәттик. Ойлашымче, хымаяви юқары прессинг барасыда Мадридтің ең яқшы ойынлардан бір болды. Біз Барсаге озы қоқлаген тарзда ойнашке бермадик. Бұ яқшы нәтиже. Фақат рикошеттан гол ұрышты. Икінші болымда хам яқшы ойын көрсеттік. Уларге хүчімге өтіп кетішлерге ва топны назарат қылышке бермадік. Бұ Барселона ва қылген ішіміз яқшы нәтиже. Ойындан көңілім толды. Сабабы Барселона білі ойнагеніңізді хар дайым хам ойынны назарат қыла алмайсыз. Біз бұнге еріштік. Ва біз ойынны назарат қылгеніміз кәбі ойнаш осан іш емес. Бүгінгі ойында Барселонаның топны назарат қылыш көрсеткіші 34% тәшкіл етті. Бұ бізні яқшы ойнагенлігімізді әңілетеді.
Barselonaning bunday o'ynashi meni ozroq hayron qoldirdi. O'ylashimcha, Camp Nou'da Barsa bunchalik himoyaviy o'ynamasa kerak. Avvaldan reja qilganimizdek o'ynay olmadik, lekin umumiy xulosa bizga ishonch beradi. Bugungi o'yinimizni javob uchrashuvida qaytarishimiz kerak. Albatta, comeback qilishimiz kerak va comebackni amalga oshirish uchun javob uchrashuvida qatnashishimiz birinchi marta sodir bo'lmayotganini hamma biladi.